Жаппай сауаттылық жағынан еліміз 10-шы орында, алайда бұл ғылымды дамытуға оң әсер етіп жатқан жоқ. Сондықтан білім білуге айналу керек, дейді сенат депутаты, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университеті ұжымымен студенттермен өткізген кездесуінде. Әсіресе социалистік қоғамнан қалған ескі құлықтардан, ескі пәндерден бас тарту қажет, дейді ол. Жаңаша өмір сүру керек. Жолдаудың басты мақсаты осы. Жаңаша өмір деген не? Жаңару деген сөз, жаңғыру деген сөз. Жаңғыру деген бұрынғы ескі сапада қалып қоймай, жоғары сапаға өту деген сөз. Сапа керек қазір. Сапа деген ұлттық идея. Жеті бағытты қамтыған жолдауда әсіресе жастарды отан сүйгіштікке тәрбиелеу мәселесі көтерілген. Яғни елім жерім деген адам ғана мемлекеттік тілде сөйлейді. Латын әрпіне көшуге ниет білдіреді. Жаңалық енгізуге, инновациялық ойлауға тырысады, дейді сенат депутаты. Бұл бағытта жұмыс жүргізу үшін Қазақ ұлттық педагогикалық университеті арнайы бағдарлама әзірлеп үлгеріпті. Біз әрине қолдаймыз. Бүкіл университеттің ұжымы бұл тұрғыда үлкен іс-шаралар қарап отыр. Былтырдан бері елімізде бірінші сыныптан бастап үш тілді қатар оқыту мәселесі қолға алынды. Бұл ғаламдану үдерісінің алға қойып отырған міндеті, дейді ұстаздар қауымы. Қазір жоғары оқу орындарында тек теориялық білім беруге назар аударылып, тәжірибе жағынан артта қалып жатады. Сауатсыздықтан іргемізді аулақ салып, нағыз маман дайындау біздің міндетіміз, дейді профессор Жомарт Сімтіков. Бұл мамандар әлемдік масштабтың нарықтық қарым-қатынастағы бәсекелестікке төтеп бере алатындай маман болу керек. Сондықтан да бұған Қазақ ұлттық университеті, Абай атындағы педагогикалық университетінің мынау сандық және сапалық жағынан да мүмкіндігі бар деп ойлаймын. Ұлт көшбасшысының халыққа жолдауында жоғары оқу орындары білім беру қызметімен шектеліп қалмауы тиіс. Олар қолданбалы және ғылыми зерттеулік бөлімшелерін құрып, оны дамыту қажет деген болатын. Сондай-ақ инженерлік білім беруді және заманауи техникалық мамандықтар жүйесін дамытуды қамтамасыз етуді тапсырған еді. Бүгінгі кездесуде осы мәселелер жан-жақты талқыланып, көпшіліктің көкейінде жүрген сауалдарға жауап берілді. Әли Алмаутова, Тоқмолда Құсайынов, Алматы телеарнасы.